Бәсе, бәсе, Нұрланның шашын көрдім студияға. Бірден кіре салып, ана мультфильмдағы Ральф деген персонаждан айнымай отыр тура. Тек қана комбинезон кию керек түстің. Жоқ, соны айтайын деп, мен Патрик емес пе? Ральф пе? Патрик ол Аружан. Патрик қай жерде? Патрик Аружан. Құсайды, формасы бәрі. Неге? Патриция. Неге? Неге үйтіп айтып жатыр Аружан? Мен оған Спанш Боб деймін, ол маған Патрик дейді. Өздеріне тән бір персонаждар тауып алыпты ғой. Ильястың қалын сұрап қояйықшы. Кеше қысылып шығып кеттің, біраз қатысушылар сенбеді, көрермендер де сенбей жүрген шығар, енді білмеймін. Ильястың бір кейде бір сондай қалжыңдарының әсері ма, шығып кеткен кезде көбісі жәрдем келген арасында. Көбісі қалжың деп ойлады, бірақ расымен де жедел жәрдем келді. Ильястың анасына хабарластық, барлығы дұрыс па бүгін? Ассалаумалейкум, сәлеметсіздер ме? Бүгін күндерің сұлтаны. Шыма қал болсын. Кешегі келген жедел жәрдем бригадасына үлкен алғысымды білдіргім келіп отыр, сіздерге алғысымды білдіргім келіп отыр. Дер уақытында барлығын істегенім үшін енді Даниярға жеке алғысым, кеше расында да көмектесіп бір бауырмашылығын танытқан болды. Ал күліп сенбеген адамдар енді өз саналарына. Не болды сонымен? Кеше соңғы түнде дұрыс ұйықтамаймын мен. Өйткені доставкада жүрдім, қазір қосымша жұмысқа берген болатынмын. Сол дұрыс ұйықтамағандық, стресс, соның барлығы кішкене организмге әсер етіп, давление көтеріп, кеше жедел жәрдем тексерген болатынмын. Сол айтады да, стресстан, соның дұрыс ұйықтамағаннан дейді. А, давлениең көтерілді ме? Мына жеріңді ұстағаннан кейін жоқ, мына жағым бір қысып кетті да, соны электрокардиограмма сердце жасады, жүректің электрокардиограммасы тынышталғаннан кейін қайтадан өз қалпына түсті, уайымдайтын түк жоқ. Дәрілер жазып берді, соны кеше алып қабылдадым. Қабылдап жүрсің бе? Енді байқа сен, күндіз эфирдесің, түнде жұмыс істейсің, кішкене ондай бірден қатты физикалық жанда не деп айтушы еді? Күш көрсетпе өзіңе. Жалпы кешегі ана фельдшермен бір екі ауыз сөйлескен кезде ол айтқан, жалпы бұл стресстен де болуы мүмкін, өйткені панический атака деген бар ғой, оған соған өте қатты ұқсайды дейді. Бір сәтте жүрек дүрсілдеп қатты қысылып кетеді. Сау болу. Рас екен. Рас екен. Сөйтіп жүрегі қатты қысылып кеткеннен болуы мүмкін, бұл жалпы жүйке жүйесінің тозғанынан деп жатыр. Бірақ Малика мен Кенже кеше кәдімгідей, Малика мен Кенже дұрыс айтам, кеше кәдімгідей мына жерде тәліктерік деп ан жаққа жеткенде дұрыс кетіп қалды ғой, қайтан Ильястың ойыны ма деп біраз енді кәдімгідей күмән тудырғандары рас. Күмәндандың ба Малика? Кішкене болды, енді кетіп бара жатқан кезде мына жерде бір как будто ойнатып жатқан сияқты болып көрінді да, но бірақ жедел жәрдем келіп естігеннен кейін. Сол үшін күлдің бе? Жоқ, ол үшін күлген жоқпын негізінде. Мен анау Даник деген, анау Ильяс бетіп атса, Даник әдеге оған подиграды етіп, мас сияқты болып, Даниярдың істеген қылығына күлдім мен негізінде. Даниярдың бауырмашылығын білдіріп тұр да, расында да жан ашып көмектесіп отқан Малика. Жоқ, дұрыс қой, бауырмашылығын білдіріп, күлдіріп нәрсе емес екен. Бірақ содан кейін ненің шыққаннан кейін жедел-жәрдем келді, бәрін естіген екен, шынымен бір қалай айтам, ауыртпашылық болғанын білдік қой. Сен же Кенже, шыныңды айтшы, күлдің ғой? Иә, күлдім, бірақ анау айтады ғой, бір адам екі үш рет өтірік айтатын болса, төртінші бесіншісінде шынын айтатын болса, өтірік деп қабылдап қаламыз ғой. Сол сияқты кейде шатастырып алған сияқты болдық та, бірақ денсаулығыңа қуат берсін, ауырма, олай ол күлетін нәрсе емес негізі. Айбетпе күлгенім үшін, бірақ енді көбі халықтың көбі де шатастырып алуы мүмкін, көбінесе ойнап жаңағы қылықтары, ерсі қылықтары көрсеткеннен кейін ол қалыпты жағдай деп ойлаймын мен. Маңыздысы бүгін екеуі бірге отыр ғой. Иә. Бірге отыр, бірақ алшақ отыр бір бірінен. Өте қызық екен. Бірақ тағы да бір қуанышты жағдай, бүгін бірге отырған тек қана Ильяс пен Мария емес, сонымен қатар Нұрәлі мен Айдана қош деп қояйық. Нұрәлі, Айдана неге қошемет демейді сендерге? Не жақтырмайсыңдар ма, не болды? Даниярдан айғайынан басқа ештеңе естіген жоқ. Иә, енді оны ештеңе етпеді. Рахмет, жандарым. Алла разы болсын барлықтарына, иә, рахмет. Енді біз енді біреулерге дәлелдеп, біреулер бізді қолдасын емес, біз өзімізді бір бірімізге сенеміз. Сол себептен де бізге екеуің тіпті жұп сияқты киініп алыпсыңдар, бір жақын арада жұп болатын сияқтысыздар ғой, иә? Болайық, бұйыртса иншалла. Бұйыртса. Иә, әуелі кішкене танысып алсын, содан кейін бірақ ана жұп болуды қатты ұзатпа. Өйткені бәрібір ел алдында жұп болып көрініп жүрсіңдер ғой енді. Бірақ ойлан. Студияда неге Райымбек жоқ деген сұрақ болуы мүмкін. Райымбектің шығыл шаруалары шықты, жоспарлары шықты. Сол себепті бәлкім біраздан кейін келіп қалар, үлгірмесе, онда ертең, яғни сенбі күні осы студиядан табылады. Жарайды, бүгінгі бағдарламамыз бастай берейік. Бісміллә деп бастайық. Немен бастаймыз? Алғашқы Руслан, өзіңізді шақырайық, келе қойыңыз.
Руслан? Я халым жақсы, барлығы өздеріңіз. Шүкір, аман есен. Жұмысыңыз, оқушыларыңыз, барлығы аман есен. Я, барлығы жақсы, барлығына үлгеріп жүрмін. Оқушылар арасында Русланға келіп, тикток түсірмедік пе деген сияқты қалжыңдайды екен. Я, осы соңғы уақытта болды, ол бастақ уақытта ондай болмайтын да. Сосын мен жұмысымен жеке өмірімді араластырмаймын да, сосын айттым. Мен сіздердің мұғалімдерімін, ол менің... Бірақ керісінше ғой, күшті ғой, менің ойымша жалпы ана батыстағы білім беру тәсілі бойынша ұстаз әуелі жақын дос болады. Және жаңағы бірге тикток түсіру деген сияқты. Жоқ, негізінде оған мен қарсы емеспін, бірақ кейбір адамдар түсінбеуі мүмкін сол себепті. Енді біреу дайын болса, біреу дайын емес. Дұрыс, дұрыс, енді сенің ұстаздығына шүбә жоқ, бірақ Аружанмен кездесулер қалай өтті деген сұрақ мазалайды. Иә, Аружанмен кездесулер болды, екі рет кездестік. Шақырып аламыз ба өзіңіз? Келіңіз, Аружан. Шүкір, аман есен. Кездесу болыпты, қайда бардыңыздар? Тамақтанатын жерге бардық. Біз екі мәрте кездесіп, кофе ішіп қайттық. Одан кейін сауда орталығына бар, бірлет-бірлет кофе хана дейміз осы жерге барып, әңгімелесіп, жақсы әңгіме өрбіттік. Видео көрмедік онда? Иә, көрейік. Көрейік. Руслан, монтажды өзің жасадың ба? Я өзім жасадым. Жанағы ән таңдауын маған өте қатты ұнады. Жанағы стингтің тыңдайтын көнелердің бірі екенсің. Бірақ бұл енді жүрегімнің бір бөлшегі деген ән ғой енді аударатын болсақ. Демек бұл бір белгі ма? Жоқ, негізі бұл әнді мен өзімнің елде де бар тыңдайтын өлеңдерім арасында. Бірақ бүгін мектепте жұмыста жүрген кезде компьютерді ашылып тұр екен да осы өлең. Сосын қойып көрдім да тыңдап осыны қоюға шештім. Аружанға арнау сияқты ма бұл? Мүмкін, мүмкін. Негізінде Аружан екеміз жаңа айттым ғой, екі мәрте кездестік, әңгімелестік, бірім жайлы біраз нәрсе білдік қой. Аружанмен бір енді маған ұнаған жері, екеміздің де туған күніміз қараша айында екен. Менікі 15-сі болса, Аружандікі 20-сыншы қараша. Екемізді сары шаянбыз, жұлдыз нама белгісі бойынша. Енді кейде ойлайым, енді өзім мінезімді білем ғой. Мүмкін кейбір ұқсастықтарымыз болып жатыр да мінезімізде де. Мысалға, қандай? Мысалға, тіке айтамыз, ойымызда қалай бар, солай. Бір сондай немізді, ашуымыз тез көтерілсе, тез қайтады. Бірақ енді кейде кек сақтап қалатыным бар. Аружанда да сондай бір нелер бар екен, сондай ұқсастықтар мінезімізде. Аружан, тез ашуланасыз ба? Иә, мен өте қатты ашуланшақпын. Тез ашуланып, бірақ тез қайтады екен да. Сізді қалай ашуландыруға болады екен? Білмеймін, оны уақытысында көру керек, ашуландырып, сол кезде көресің. Мысалға, Руслан, белгілі бір уақытта кездесеміз деп, жарты сағат қалған кезде сіз шашыңызды жуып, кәдімдей боянып, киініп, дайындалып қойғансыз. Руслан, жарты сағат қалған кезде, кешір мен уақытым болмай тұр, ертеңге қалдырайық десе, сол сізді ашуландыра ма? Жоқ, видео түсіріп ұйықтай салам. Видео түсіріп ұйықтай салам? Негізінде Аружан кездесуге мен шақырған кезде, айтамыз жарты сағат бұрын, немесе алдын ала хабарласам ғой, бірақ айтқан уақытында келеді андай жауапкершілігі бар да, кешікпейді екен қалай. Бір кезде мен Аружанға кішкене кешірек звондап қалдым да, бір жарты сағат бұрын ғана, жарты сағаттан кездесейік дегенде, соның өзінде де уақытында келді. Андай қыздар енді көп жиналады, кедентеді, ондай жоқ. Аружан, Аружан видео түсіреді ғой, тикток түсіреді, мүмкін әрдайым дайын отыратын шығар, боянып, содан кейін бірден үйінен шыға қоятын шығар, е, Аружан? Жоқ, негізі мен ондай бүйтіп көп бояна бермеймін сөзін шыны керек.
Лай эфирге шығатын болғасын, сізбен кесетін болғасын. Негіз шынай өмірде без макияжы жүрем. Видеоларымда да көбінесе макияжсыз түскен видеоларым барлы. Және де андай өмірде спорттық киімді киінгенді жақсы көреді екен, маған былай жазады да. Мен спорттық киіммен келе берсем бола ма деп айттым. Иә, өз қалауыңыз білсін, өзіңізге ыңғайлы болса келе беріңіз деп айттым да. Ал бірақ сіз өзіңіз шаршама, тек шаршама, аяқ қолын талса да, жұлқынып бір билейік, шаң шығарып ортада. Шаршамай, шаршамай, аяқ қолын талса да, жұлқынып бір билейік, шаң шығарып ортада. Рахмет Алтайға, рахмет Биби Бэнд. Ортада Руслан мен үміткер Аружан Русланаға қыз орнаған сияқты, бірақ әлеуметтік желіде хейтерларына бір дөрекі жауап берген видеосын үйдеулер көріп қойып, біраз қарсылықтарын танытып жатыр дейді. Осы орайда кез келген жағдайда пікірі бар, Кенженің пікірі бар. Менің пікірім әрқашанда дайын тұрады. Өйткені мен өзім көрген нәрсе маған да келді. Аружан, айып етпеңіз, енді шындық болса да айтайын. Ол жерде көптеген боғау сөздер болды. Қыз баласының тарапынан енді реакция шығар ответ ретінде айтқаныңыз. Бірақ сіз келіп отырған ер жігіттің анасы да көрген оны. Әрине ол қарсы болады. Өйткені әр ана өзінің бір баласын жүріп жүрген қызы болса да келін ретінде қарайды. Ол ертең менің үйімде жүреді деп қарайды. Туыстарым көреді деген сияқты. Оны мен ойлаймын, Рустың анасы ғана емес, барлық туыстары да көрді деп. Соған қарсы болып отыр. Және сіздің болмысыңыз бойынша жаңағы ер мінезді қыздардың қатарындасыз ғой. Және Русқа келіп отырсыз, қанша өзіңіз бір талпынсаңыз да, сыпайылық бірде, ол сізден шықпай жатыр да, көрсетіп қойып жатсыз. Енді жоқ, әпәдемі көрдім. Әпәдемі жоқ. Жоқ, мен ойымша. Ана видеоны көрген адамдар бір әдемі дүниені ешкім байқаған жоқ. Кенже қара, мысалы қателеспейтін пенде жоқ, дұрыс па? Жай боқтап қойыпты. Барлығы боқтайтын дүние, бірақ та мен ойымша бұл сылтаудың бір түрі деп айтамын. Себебі оның ішінде тағы астарында бір үлкен проблема. Жарайды, ол Русланға сылтау бола салсын, бірақ мен ойымда айтып отырмын ғой, сылтау емес. Ана, кез келген ана оны сылтау ретінде қабылдамайды. Мен сұрақ қойсам бола ма? Болмайды, мен айтып болайын. Анасы көріп отыр. Қой бер дейсің. Русланға қараңызшы, жалпы негіз астарында мен түсіндігім бойынша сіздің анаңыз жақтан бір қарсылық туындап тұр. Сізге соны айтқан сияқты. Бірақ та менің ойымша, егер жасыңыз 36-та қазір, 4 жылдан 40-қа толасыз. Менің ойымша енді өзіңіз бір таңдау жасап, анаңызға бәлкім дәлелдеп, мүмкін қадамдар жасағаныңыз абзалырақ деп ойлаймын. Өйткені 36 жаста енді білмеймін, енді ана қарсы шығуға да болмайды, бірақ та 36 жаста ананың мысалы таңдауын тыңдап, менің ойымша енді Илья, сен үйреніп қалған шығарсың ата анаңа қарсы шығып, бірақ мына жерде отырғандар ананың сөзін қазір елемейтін сияқты. Ананың сөзі әрқашанда бірінші орында тұру керек. Адам ішінде не бар соны айтады дейді ғой. Бәлкім сен үйреніп қалған шығарсың ата анаңа әр нәрсені көрсетіп, саған қалыпты жағдай шығар, бірақ тәрбиелі өнегелі балалар үшін ананың сөзі атылған оқ. Дәл осыныңыз сен ғайбатта отырсың. Русланның аузынан анау қарсы болды деген нәрсе шыққанда жоқ, өзімен өзім көрсетіп не істеп отырсың? Сіздің сұрағыңызға жауап берсем болады ма? Сіз айтып атыс қой, жа анасы көреді, боқтағаныз деп. Жалпы осы бағдарлама келгенде мен толықтай қалай бар, солай жеке Русланның өзімен сөйлескенде де айттым. Және осы эфирде де айттым, ашушаң мінезім бар деп. Негізі жалпы мен адам өлтірген жоқпын да. Любой адам ашуланған кезде, мүмкін менікі қатты ерсі кеткен шығар. Мен қазір де айттым жаңа эфирге кірген кезде, я мен ашушамын, бірақ өзімді сол жаққа Русланмен танысқалы уже андай өзгеріп жатыр. Әкемде туған бауырларымда сол нәрсені көріп, қызым ол нәрсе болмайды, ботам бұл нәрсеңмен сен ұзаққа бармайсың. Білем, бала кезден сен өз өзіңді өсіргеннен кейін, тәрбиелегеннен кейін сен дұрыс жақты таңдамай осындай негативке боқтап жауап бергенің үшін әлі алдыңнан шығады деді. Мен ол нәрсені айттым, негізі ол теманы қозғап та бет көтеретіндей нәрсе емес. Сіз айтып отқандай, егер Руслан мырзаның анасы қарсы болатын жағдай болса, бұл кісі қазір аузынан не істеймін сіздің? Мен ренішім жоқ, кеше өзіңізге де айтқам, егер менің болмысыма, менің осы істеген тірліктеріме, сізге келгенім үшін менен сіз екеуімізден жұп көрмейтін болса, мен ренжімеймін Руслан, айтыңыз деп сізге бір ауыз айтқан. Мен негіз прямой қалай бар солайына айттым. Өте дұрыс. Неге қозғаймыз? Мысалы ертең ата енеңізбен де енеңізбен де бірдеңе болып ашуға беріліп кетіп айтып қоймайсыз ба деген сияқты. Сіз менімен өмір сүрмейсіз, мен Русланмен өмір сүрмейсіз. Әрине, ол әрине, бірақ осы қателіктерді ертең келін мен ене болып жүргенде енеңізге де енеңізбен де беріліп қалмайсыз ба?
Назик, сондай, назик сыпай қыздар керек, да? Сол үшін біз нажақта Русланның қандай екен білген екен шырылдап атыр. Шын менде қызық ретінде қараған болатын. Руслан аған өз айтады ғой, сен білмейсің ғой Руслан аған талмам. Неге білмеймін, мен білем. Бүкіл қыз назик сыпай, мысалы. Бұл кісіде назик сыпай. Сол кенжелікке айтарым, ауыз менгі деп сөйлеп қажет емес. Айтасыз, сен сұрағына жауап, иә? Жаңа айтып отырсың ғой, Русланның анасы қарсы болған шығар, сен 36 жасында ананы тыңдаған дұрыс па деген сияқты сұрақ қойып отырсың ғой. Негізінде былай айтты, мен енді 36-ға келсем де, енді анам бәрібір анам болып қалады, мен оның баласымын, ол маған, ол кісі маған ақыл айтуға, өзінің ойын айтуға болады да, енді бірақ мен тыңдайын ба, тыңдамайын ба, ол енді мен шетін. Мен соған келісіп отырмын, бірақ та мен ойымша 36 ананың құрсағынан шықтың, жатырын жар, ананың құрсағынан шықтыңдар. Кенжебек, ананың үмітін қақтың. 36 жасқа жетіп, ана тыңдау керек, әрине, бірақ та неге дәлелдемеске кішке басқа жағдайда алып тұрсаңызшы, мақылда боқтамадым дейік мысалға, ол нәрсе жоқ кен. Даже анасы боқтықтан бөлеп, менің осы болмысыма, тұрмыстан қайтқаныма, басқа бағдарламаға үміткер болып барғаныма қарсы болса, мен бұл кісінің анасының разылығын алмайынша, еш қашан мен бұл кісімен бірге болмаймын. Сол барлық сұрағыңызға жауабыңызды алдыңыз деп ойлаймын. Реніш болмасын мен жақтан. Енді, я, дұрыс айтып отырсың ғой, бірақ Ильясын айтып отырғаны маған неге дәлелдемейсің деп отырсың ғой. Біз әлі таныстық үстіндеміз, біз әлі екі ақ рет кездестік. Егер де Аружан маған енді жалпы таныстық барысында ұнап жатып, бір сезім ашылып жатса, мен оны анаммен сөйлесіп, оны түсіндіруге тырысам, мен анам оны түсінеді мысалы. Менің ойымша, ол менің жеке пікірім, Кенжебек мырза осы жерде тергеушісіз ғой. Айта кетейін, егер де осы жақтан кішкене танып қалған болатын анаңыз, егер де менің ойымша сіз анаңызға түсіндіріп, ол кішкене ашушан десеңіз, анаңыз бәлкім басқаша уже қарашы. Себебі осындай кішкентай мәселелерден басталуы мүмкін да, қазірден егер де айтып ойын ауыстырсаңыз, болашақта осындай мәселе туындамайды деген мен өз ойдамын. Я ондай ой ойын ауыстыруға өзгерге тырысам, қай кезде егер де мен Аружан екеуміздің арамыз жақсы болып, барлығы жақсы болып жатса, ал қазіргі кезде ол тек қана өз пікірін білдірді, иә. Мен үзілді кесілді қарсымын деп ешқандай айтқан жоқ, жай ғана айтты. Мүмкін сәйкес келмейді шығарсыңдар деген сияқты ойын білдірді. Жалпы жаңағы айтып жатыр ғой, ойбай, біздің Русланға нәзік, сызылған сыпайы, өте сондай аузынан сөз шықпайтын ұяң қыз керек деп. Мен келіспеймін бұл пікірмен. Өйткені Русланға ұқсас, мінездері ұқсас, болмыстары ұқсас көп достарым бар менің. Және барлықтарың жарлары тура мына Аружан сияқты. Кәдімгідей нақты нық сөйлейтін, шапшаң, тез қимылдайтын, шешімді тез қабылдай алатын. Есесіне олардың бәрі қазір керемет өмір сүріп жатыр. Өйткені үйде тыныш жата алмайды да, ананы бүйтсек, мынаны бүйтейік, пәтер алайық, үйтейік, бүйтейік, ана көлікті алайық, мына жаққа сатайық деп. Арттарынан кәдімгідей мынандай мотиватор болып отыратын осындай Аружан сияқты әйелдер бар. Егер Шакер мырза, егер Руслан мырза мен баста айтқандай, маған деген сенімі егер мықтырақ болса, мен осы кісі үшін егер бір нәрсе арамызда пайда болатын болса, анасына өзімнің басқа елдің айтқандай емес, сол кісінің қалағандай көргісі келетін адам болға өзгерген мен қолымнан келеді. Алла Тағала барлығымызды пенде қып жаратты. Барлығымыз бірдей пендеміз, дәрменсіз құлымыз. Ешқайсымыздан артық емеспіз. Сол үшін адамның істегені адам істей алады, қолынан келеді. Керемет, керемет. Мен Аружанға кәдімгідей тәнті болып отырмын. Оның үстіне мына жерде емес пе еді? Кәдімгідей ойбай, Руслан Гүлмира тақырыбы шығып, дос болдық деп айқындап жатқандығы. Бірақ Гүлмира да тура сондай, ашуланған кезде бетке айтып тастайды, кәдімгідей нақты-нақты сөйлейді, өз ойындағысын айтады. Демек, Русланның табиғатына бұндай қыздар жат дегенге мен сенбеймін. Оның үстіне Гүлмираны мен әкем көреді, өте прям менің өзімде сізге келмей тұрып, осы сезонда отырғаннан папам жақсы көреді прям сөйлегені. Менің өзімде қараймын. Кеше мен үміткер болып Русланға келгенде екеуін қосқан кезде жаман бір түрлі болып қалдым. Мен өзім ұнатып, көріп жүрген, мүмкін олай емес шығар деп кейін ойымды өзгерттім. Жоқ, олар кәдімгі доспыз деп нүктесін қойып тастады, иә. Иә, мен де айта кетейін, иә, біз ешқандай қызғаныш, ешқандай артық ой болмасын, біз жай ғана доспыз. Одан кейін мен таңғалып отырғаным, бұл қызда маска жоқ қой, аузын ашса жүрегі көрінетін қыз екен. Енді өмір ғой осындай мінезді шығаратыншы. Білмеймін, егер Руслан тарапынан кішкене сезім болса, қыз өзгерем деп отыр. Руслан маған тек қана мүмкіндік берсе екен ғана деп отыр. Жаңағы байқағанымша, өзімнің анамнан да бір
өзімнің анамнан да бір жоғары қараймын ба, білмеймін, ерекше бір құрмет көрсетемін деп отыр енді Русланның анасына. Білмеймін, бұдан артық қандай қыз керек? Өте керемет ақылды қызсыз. Енді жаңа мен айта кетейінші, таныстық барысында да айттым ғой, ешқандай бір мін жоқ деген сияқты, өте бір жақсы, әңгімемізде жарасып жатты. Бірақ енді жаңа енді видеоға қайта оралатын болсам, сол кезде менде бас миымда да ой болды да, жаңа видеодағы адам мен танысып жатқан адам екі бөлек адам сияқты да. Сол кезде бір кішкентай бір ойымда күдік болды. Бірақ енді Аружан өзі де айтып отыр ғой, қазіргі кезде өзгеруге тырысып жатырмын, өзгеріп жатырмын деп. Бірақ негізінде жаңағы өзінің мінезі туралы келген кезде, біз сырласуға барған кезде бірден айтқан. Мен бірақ ол кезде білген жоқпын ғой, ол видеода не бар, қалай сөйледі, кейіннен көргеннен кейін ғана жасырған жоқпын да, қалай барым сразу айттым. Қабылдасаңыз, осылайынан қабылдаңыз, бірақ жаман жағы мен осылай қабылда демеймін. Өзгерем, егер сондай нәрсе болса, шын мен ниеттіңіз болса, өзгерем. Даже алғаш келген кезде айтқанмын, егер шын мен осындай мен сияқты жарыңыз болған қаласаңыз, танысықты жалғастырыңыз, мен сіз үшін өзгерге тырысамын деп, барынша, енді мен нандай екемін деп жүре бермеймін ғой, өмірде әр жігіт анаған, наған бағым ашылмай. Любой қыз баласы қалайды, еркектің жылулығын қалайды. Ананың, мысалы, мен ананың жылуын көрмегеннен кейін қалайын бір көп балалы отбасыда кәдімгідей тірлігім жасап, сол үйдің бір отынан кіріп күлінен шығу. Даже анау айтып жатыр, қанша ырыспаланды да, мысалы боқтап неғатын, қараңызшы қандай әйел болып елге қаншама көмегі тиіп отыр. Мен содан үлгі аламын шыны керек. Қандай қылып боқтап, мысалы ел жеп көретін еді, қазір содан алтын адам жоқ. Мен сондай адамдардан көп мотивация аламын, үлгі аламын, жүремін, дұрыс жағын аламын, дұрыс емес жағын ысырып тастаймын. Ал мынандай айтылып жатқан маған жаман пікірлерді мен құлағыма елемеймін. Иә, деймін да отыра беремін, болды. Керемет, ендеше таныстық жалғаса ма? Негізі Аружанмен тағы да танысып көргім келеді, танысып жалғасақ. Керемет, жақсы кездесу болсын, рахмет келгеніңізге, шығарып салайық.